Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі! Мен, Қазақстан Республикасының азаматы Нақып Бақытжан Ермағанбетұлы, бұл ашық үндеу Қазақстан Республикасы парламенті депутаттарына, Қазақстан Республикасы заңгерлері және барлық заң шығарушы органдарға, Қазақстан Республикасы халқына, арнайы ажырасқандарға және келешекте ажырасуды жоспарлап жүргендерге арналады. Осы ашық үндеуді келешектегі отбасы институтының мықты дамып, ажырасудың алдын алады деген сенімде жасап жатырмын. Халықтың пікірін, ұстанымын білу мақсатында барынша бөлісіп, таратып, астына пікір білдіріп, өз ойларыңызбен бөлісіңіздер. Бұл реформа заңгерлер тарапынан және халық тарапынан толықтыруларды қажет ететіні сөзсіз. Ең бас